Шығыс Қазақстан облысында парақорлықпен айналысқан екі мал дәрігері ұсталды. Жарма ауданының ветеринар инспекторлары елге жалған анықтама жазып отырған. Ең сорақысы, олар жұқпалы індеті бар малға ешқандай ауруы жоқ деген құжат беріпті. Көктемде Қапай ауылында 97 бас ірі қараның сарт дертіне шалдыққаны анықталады. Аймақта бірден карантин жарияланып, бруцеллез жұқтырған мал еті арнайы ет комбинаттарына тапсырылуы тиіс болған. Алайда ауыл тұрғындары мал дәрігерлеріне жалған құжат жаздыртып, ірі қара етін облыстағы базарлар мен дүкендерде еркін саудалаған. Қаржы полициясы қызметкерлері ветеринарлық инспекторларды өздері де тексеріп, еш қиындықсыз ақша төлеп, ауру малға сау деген құжат жаздыртып алыпты. Инспекторлар бір құжат үшін шамамен 3-4 мың теңге алып отырған. Аталған факт бойынша қылмыстық іс қозғалды. Осы 97 ірі қара малдың қаншалықты тарап кеткені, яғни осындай жалған анықтамалар арқылы сауда нүктелеріне, облыстың Семей, Өскемен қалаларына тарағаны, қай нүктелерге кеткені қазіргі уақытта анықталуда, тексеру амалдары жүргізіліп жатыр.